Елбасының Нұр Отан партиясының кезекті съезінде көтерген «Ауыл ел бесігі» аталатын арнайы жобасын жас кәсіпкерлер де қолдап отыр. Бұл бағдарлама жастардың ауылда қалып, туған жерін түлетуге өз үлестерін қосуына оң әсер етеді, дейді Кербұлақ ауданының іскер жастары. Олардың арасында қаладан ауылға келіп, өз кәсібін ашып, шаруасын дөңгелетіп отырғандар жетерлік. Ерлі-зайыпты бағлан мен шаттық айтпайлар солардың бірі. Олар аудан орталығы Сарыөзекке келіп, тәулігіне 3 тонна нан өнімдерін шығаратын наубайхана ашып алған. Алматыдан Кербұлақ ауданының орталығы Сарыөзекке көшіп келіп, жеке кәсіпкерлікпен айналысып жатқан жастардың бірі ерлі-зайыпты бағлан мен шаттық айтпай. Олар тәулігіне 3 тонна нан өнімдерін шығаратын наубайхана ашып алған. Жеке диірмендері де бар. Бүгінде аудан аумағындағы барлық мекемелерді өз өнімдерімен қамтамасыз етіп отыр. Біз президенттің ауыл жастарын қолдау бағытындағы ұсыныстарын қызу қолдаймыз, дейді олар. Біз жолдасымыз екеуміз аграрный университетті бітіргенбіз. Ауылға келгенімізге ешқандай өкінішіміз жоқ. Ауылдың тынысы өте кең. Жұмыс істейтін адамға сала өте көп, ақшасы да бар. Адал еңбекпен табылған ақша өзің бойыңа дарыйды. Мен жастарға берер ақылым, білімі бар болса, талабы бар болса, ауылдан бастау керек. Бұл наубайхананың ашылуы арқылы 40 шақты жергілікті тұрғын жұмыспен қамтылды. Кәсіпкер әлеуметтік нан пісіріп, түрлі қайырымдылық шараларында ұйымдастырып тұрады. Әрине жастардың ауылға келгені жақсы. Ауылға келіп жұмыс істесе жастар, ауыл көркейіп өседі деп ойлаймын. Біздің бастығымыз шаттық жас болса да осы ұжымды басқарып отыр. Ризашылығымызды білдіреміз. Жастар көп келсін ауылға, жұмыс істесін, ауылды көркейтсін. Шаттық пен бағланның арманы өткен ғасырдың 60-шы жылдарында салынған наубайхана ғимаратын күрделі жөндеуден өткізіп, диірменге жаңа жабдықтар алу, бірақ оған қаржы қолбайлау болып отырған жайы бар. Жас бизнесмен ретінде соларды жеңілдетілген пайыздық үстемемен өзінің бизнесіне жететін қаражатты кем кедергісіз қолына жеткізе алса, ол жастар үшін үлкен өте көмек болар еді. Қаланың тірлігін тастап, жолдасымыз екеміз осы ауылға қарай жұмыс атқаруға жолға шыққанбыз. Енді ақырындап өзіміздің деңгейімізге қарай жоға баға асып келе жатыр. Жақсы болады деп сенеміз. Жас кәсіпкерлердің мал шаруашылығымен де айналысқылары келеді. Бұйырса ол күнге де жетерміз. Істеймін деген адамға ауылда жұмыс көп. Ең бастысы ниет қылып тынбай еңбек ете білу керек. Сонда қолға алған қайысыңды жемісті, берекелі болады, дейді олар. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Алматы облысынан, хабар 24.